Шымкент қаласында каратэден ересектер арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты өтті. Жарысқа еліміздің барлық өңірінен 150-ге жуық спортшы қатысып отыр. Салтанатты жиын барысында еліміздің намысын әлем аренасында қорғаған спортшыларға ат мінгізілсе, бапкерлеріне шапан жауылып, сый-сияпаттар табыс етілді. Каратэден ересектер арасында чемпионаттың ашылу салтанаты өтті. Шараға Шымкент қаласы дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Бауыржан Тұманбаев арнайы келіп, салтанаты жиында ашып берді. Сөз барысында еліміздің байрағын шет мемлекеттерді желбіретіп, әнұранымызды әуелетіп жүрген дарынды жастарға алғысын айтты. Бұл чемпионаттың мақсаты ересектер арасында ұлттық құрама сапына енетін спортшыларды іріктеп алу болып табылады. Бұның деңгейі өте жоғары. Бұл спортшылар арасында Азия чемпионаттарында, әлем чемпионаттарында жүлдегер болған спортшыларымыз да қатысып жатыр. Өздеріңізге белгілі, мына елімізде каратэ спорты қарқынды дамып келе жатыр. Болашақ жастарға үлгі болсын деп бағанағы жетістікке жеткен спортшыларды әрқашан қолдап отыруға дайын екенінді көрсетуде. Қазіргі таңда еліміздің спорт саласының дамуына үлкен көңіл бөлінуде. Соның ішінде каратэ спортын ерекше атап өтуге болады. Оның дәлелі 2021 жылы Токио қаласында өткен 32-ші олимпиада ойындарында Шымкент қаласынан Қазақстан құрама сапында Дархан Асаделов пен Сафира Бирусова қола медальді ел қоржынына салған болатын. Спорт саласының дамуына өз үлесін қосып, жеңіс тұғырынан көрініп жүрген спортшыларымызға шара барысында ат мінгізіп құрмет көрсетті. Бізге өте маңызды жас. Осы жылы айдың осы жылдың соңында Азия чемпионаты болады. Соған іріктеу десек те болады. Соған барша күшімізді салып, тыңғылықты дайындалдық. Енді де қазір көбісі жастар жақсы шығып жатыр. 3 жекпе-жек өткіздім. Үшеуінде жеңісім. Менде 4-ші жекпе-жек бұрынғы өзімнің қарсыласым Ақтаудың жігіті. Сол екеуміз шығамыз ақтысында. Осы жақында ислам ойындары болды. Сол ислам ойындарында алтын бірінші орын алдым. Одан бөлек жастар арасында Азия мерида жүлдегер атанған. Ақерке Құдайбергенқызы, Дулат Ергешбай, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.